саламатсыздар ма біліп жүремінге жазыласыздар ма лайк басасыздар ма гугл болсын яндекс болсын 2022 жылы қазақстан Республикасында мереке және демалыс күндері деп жазсаңыз ә, сізге осындай календар шығады екі мың жылға арналған мерекелік күнтізбе сіз бұны сохранить ете аласыз басып тұрсаңыз сохранить күшті качествода сохранить етіледі иә тек қана мына бір ай деп ойладым мен басында бірақ түгел сохранить етуге болады екен так енді бұл ресми мерекелер сегізінші деген мереке бұл демалатын күндер тоғызында біз білеміз не екен бұл жеңіс күні астана Егер мемлекеттік немесе ұлттық мереке демалыс күніне сенбі жексенбіге келсе демалыс күндері бір күнге ұзартылады так мемлекеттік және ұлттық мерекелер мейрам күндері ауыстыру бірінші екінші қаңтар жаңа жыл демалыс күні айтпақшы сіз мына скриншот түсіріп ала аласыз немесе да, интернетке кіріп иә иә міне мұна, кіріп жаза аласыз иә опера болсын браузерге кіріп кез келген так бағнағы сөзді жазуға болады Үм, сонда шығады ір Кетсейге, мен, қой, так төменге түсейік иә мен мынаны өтіп кетті уже так сегізінші наурыз халықаралық әйелдер күні 21 бір наурыз мейрамы бірінші мамыр қазақстан халқының бірлігі күні жексенбі күні екінші мамырға ауыстырылады ші мамыр отан қорғаушы күні сенбі күні оныншы мамырға ауыстырылады қыздар жаттап 7-ші мамыр біздердің күніміз армияға барды бармады деген жоқ жоқ армияға бармасаң болды сен уже автоматически болмай кетеді айтыңдаршы жігіттер так тоғызыншы мамыр жеңіс күні алтыншы шілде астана күні отызыншы мамыр конституция күні жиырма тоғызыншы тамызда жиырма жетінші тамыз күніне ауыстырылады бірінші желтоқсан тұңғыш президент күні 16 алтыншы он жетінші тәуелсіздік күні сенбі күні он алтыншы желтоқсанға ауыстырылады мұсылман күнтізбесі бойынша атап өтілетін құрбан айттың бірінші күні жетінші бірінші күні жетінші қаңтар православиелық рождество демалыс күндері болып табылады так екі мың жиырма екінші жылы құрбан айттың бірінші күні тоғызыншы шілдеге тура келеді да? біліп жүремін жазылыңыз ә, лайк басыңыз өтініш